ТМД елдер арасындағы салық келісімі келмеске кетті. Сенат 92 жылы қабылданған құжаттың күшін жойды. Достас мемлекеттердің тек 4-і бірыңғай салық саясатын жүргізуді құптаса, қалғаны қалыс қалған. Оның үстіне ережелер де ескірген. Заман талабына сай емес, бірақ бұл ТМД елдермен арадағы салық салу жайы реттелмейді деген сөз емес. Өзара байланыс халықаралық шарттар негізінде жүргізіле береді. Strasbourg konvensiya koygan memleketlerin işte bir-birimen informasiyamen almastıru, mindet türde almastıru. Bugün kezde 124 memleket osı konvensiyanın içinde müşesi bolıp esepteledi. Onun içinde biz de varmız. Kosarlanğan salık koyunşa 55 memleketpen bizim hükümet bugün kezde şartların jasap kelisimder bar.